Сәлем, достар! Қалайсыздар? Біз бүгін ерекше ойын ойнамақшымыз. Мына балалардың өздерінің сұрауыменен. Қазір енді ойынның шарты бойынша түсініп тұрған шығарсыздар. Шартында оң қол, сол қол, оң аяқ, сол аяқ, осы жерде суреттері белгіленген. Сол суреттерді қазір алдыларыңызға қойдық. Енді осы балалар, қыздар қазір осы сурет бойынша оң аяқты оң аяққа, сол аяқты сол аяққа дұрыстап қойып шығу керек. Яғни мынау сол аяқ, сол аяқтарың, қараңдар. Мынау оң аяқтарың, мынау оң қолдарың. Түсінікті ма? Иә. Сендерге әдейі түсінікті болу үшін жасағанбыз ғой. Мынау сол аяқ, мынау оң аяқ деп көрдіңдер ма? Сол үшін мынау оң қол, мына қолды көрдіңдер ма? Мына саусақты. Мына саусақтікі былай түседі, ал мына саусақтікі былай түседі. Түсінікті ғой, иә? Ендеше кім бастайды? Мен. Сен бастайсың ба? Давай, онда екеуміз ары, екеуің ашыңдар, иә? Араны ашыңдар. Аха, сен бері қарай отыр. Так, бізде қазына. Ендеше қазына жылдам-жылдам секіру керек, білесің. 1, 2, 3. Аха, так, біреу. Енді дұрыс болды. Келесі. Аха, ей, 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 ана дұрыс емес, қазына секіру уже. Қазына, мына жерде. Мына сол қол түседі ғой мына жақта. Көрдің бе? Мына саусақ деген ол мына жаққа кетеді мінекей. Әдейі қиын жасадық. Келесі. Давай. Келесі бізде Анель. Аха, о. Аха, келесі. О, ой, молодец, міне. Аха, келесі, келесі, жылдам, жылдам. Аха. Ей, молодец. Аха. Келесі одан кейінгі. Одан кейінгі. О, молодец. О. Ән Анель жеңгелі жатырмыз да, келесі. Хоппа! Браво! Құтты болсын. Так, біз кішкене орындарын ауыстырайық қазір. Мынау шынымен де қиындап кеткен сияқты. Келесі бізде Ажар ғой, иә? Ажар дайын ба? Ажар бізде дайын болса, онда мыналардың кішкене орындарын ауыстырып қояйық, чтобы бұл кісілер қайта-қайта білмейтіндей болсын бұларға да. Кішкене қиындатып қояйық арасын. Былай қоямыз, мынау былай тұра берсін. Давай, мынаны былай қояйық. И мынаны былай қоямыз, мынаны былай қоямыз. Так, мына жерде мынау, так, осылай тұра берсін. Так, келесі бізде кім бар? Ажар ма? Ажар. Ендеше Ажар секір ал, кеттік. Аха, так, біріншісі дұрыс. Келесі. Аха. Екіншісі дұрыс, молодец. Үшіншісі. Әй, үшіншісі дұрыс емес, Ажар. Мына жерде оң аяқ еді ғой, оң аяқ. Оң аяқ еді ғой. Давай, келесі, қазына. Қазына бастаймыз. А, тұра берсін, иә. Кеттік. 1. Аха, келесі. 2. Аха, келесі. Ей, бір аяқ қой, бір аяқ. Қазына кетті. Келесі Анель. Анель молодец, бағана сразу ұтқан. Біреу. Келесі. Аха, екеу. Келесі. Аха, үшеу. Келесі. Опа, аха, келесі. Молодец, Анель. Анель уже екінші рет. Келесі бізде Ажар. Давай, Ажар. Ей, ей! Басына, давай, Ажарға бір мүмкіндік берейік тағы да. Аха, 1, 2, асықпай. Аха, келесі аяқ. Аха, 2 аяқ. О, қол, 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 қол. О, молодец. Бір аяқ келесіде. Аха, ой, молодец. Келесіде. 2 аяқ. 2 аяқ, бір қол. Келесіге. Аха, сол аяқ. Ей, сол аяқ. Сол аяқ, бас, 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 бас. Сол аяқ. 2 қол. Ажар жетті. Келесі қазына. Так, кеттік. Опа. Асықпай, асықпай. Келесі. Опа, молодец. Аха, бұдан кейінгі. О, молодец. Бұдан кейінгі екеуіне. Аха, қол, молодец. Келесі. Келесі. Аха, бір аяқ. Бір аяқ. Молодец. Общем, бәрі жеңді. Осылай кеңдер енді бері қарай. Қалай, видео ұнады ма? Ойын күшті болды ма сендерге? Ендеше біздің каналға жазыламыз, подписаться етілеміз, лайк басамыз.